отбасын құру мәселесі. Жанян дүниеге сәби әкелу үшін әке де, ана да үлкен жауапкершілікте болу. Сондықтан ең бірінші мынау жоспарлау мәселесінде нені есте ұстау керек? Қандай кеңес бересіз? Жаңағы дүниені жоспарлау мәселесі дегеніміз, ең алғаш жанұя құрған күннің өзінде біз кез келген жас жігітпенен жас қызға жаңағы үлкен өмірге қадам басып келе жатқан кезде өзіңнің денсаулығыңды тексеріп белгілі бір дайындықпен келу керек екендігін барлығын әрине түсіндіреміз. Но өкінішке орай біздің қазіргі уақытта қоғамымызда семьяны құрып жанұя болып алғаннан кейін де жанұяны жоспарлау мәселелерін анша ыждахаттылықпен қарамайды, анша көңіл аудармай, жауапкершілік аз болып жатады. Бірінші мәселе мысалға жаңағы дүниеге бала әкелудің уақытының арасын сақтау керек. Бір баладан кейін, мысалы бір баланы босанғаннан кейін, жүкті әйел бір баланы көтерге туғаннан кейін, аман есен туғаннан кейін ол міндетті түрде 2 жыл демалу керек. Оның организмі өз қалпына келу керек. Бұндай мәселені біз сақтамайды біздің әйел жолдастар.